Мадияр, қайдасың? Мен ағылшыннан қосымшада отырмын. Тхе, т, тхе, м, тхе. Тхе емес, зе деп оқылады ол. The Britain 1760. Дұрыстап оқысаңшы, тоже мне англичанин. Болды, мен оқымаймын. Неге? Оқығым келмейді. Анда мұғалім маған тамақтардың атын жаттап кел дегенде, тупица деді ғой. Тупица, екі пицца деген сөз ол. Мен болсам мұғалімге бардым да, bubble gum дедім де кетіп қалдым ғой. Неге bubble gum? Білмеймін, аузыма келген сөз сол болды. Маған ағылшын тілі керек жоқ. Ал мен ағылшынның қызы болсам, не істеуші едің? Онда маған бір ақ сөз керек қой. Қандай? I love you. Брат, маған 10 000 теңге береші, 4 мыңға жігітше қайтарамын, міне. Қолың тряпка емес шығар. Жоқ. Давай. Арадан 4 күн өткен соң. Такая лай. Лай. Сенің панторез досың. Плащ қанша қалды деп ойлайсың? Потолок 5000 алдың ғой, родной. Родной, 80 000 қалған ғой. Мынандай плащ Жекежанда бар и менде ғана бар ғой. Қойшы. Родной. Мына колонканың дауысы бар ғой, осы жерде қоссам, Ақтау қоян жетеді ғой, білесің ба? Өтірік айтпашы, родной. Ей, сенбейсің ба? Сенбеймін. Ақтаудағы дос балаға звондаймын, қара. Алло, естіліп тұр ма? Әне, көрдің ба? Сатып алдың ба? Иә, анау новый ғой, брат. Мына А70 бар ғой. Иә. Братан беріп тұр ма? Не істеймін бұны десем, ішіне кіріп жылан ойын ойнайсың, болмаса калькулятор боласың ғой. Братанікі 26 сантиметр. Қумашы, қайдан білесің оның бәрін? Еркекше, родной, тура осындай 26 сантиметр. Де лампасы бар. Науш.